Мен келдім. Аға, бүгін мен сені не білдіргенді білемін. Не? Бүгін сен ана тастанды кітапханаға кірдің, және бір рет емес, бірнеше сол тастанды кітапхананың алдында сені көрдім. Не үшін жүрсің онда? Жай ойнап. Сен ол тастанды кітапханадан қорқатыныңды білемін. Тіпті ойнауға да бармайсың. Кім айтты мен қорқат деп? Шындықты айтпасан, ана мен әкеме айт беремін. Айтсаң айта бер. Онда сен кеше соңғы сабаққа қатыспай, үйге ерте келіп, компьютерлік ойынға кеткенді айт беремін. Компьютер ма және? Жоқ, маған тек шындық керек. Не үшін жүрсің тастанды кітапханада? Және, бұны ешкімге айтушы болма. Ол кітапханада елестер тұрады. Мен соларды көруге бардым. Сен үйде тыныш отыр, түсінің бе? Рас па? Елестер бар ма? Иә, рас. Олар қандай болады екен, көрдің бе? Өз көзіммен көрген жоқпын, бірақ айырулар көрді. Сен алдай бересің, онда ешкім жоқ. Онда елестер бар. Бірақ сен ол кітапханаға жолаушы болма. Көреміз. Бұл нәрсені ешкімге айтпа. Айтсаң, кәмпит жемейсің. Көреміз. Ой, жаным. Келе ғой. Алтынай, сен менің қазақша білезігімді көрдің бе? Таппай жатырмын. Осы айда бір тойым бар еді. Соған тағып барайын деген ем. Жоға, орында тұрған шығар? Жарайды, табылып қалар. Әже, Ау, құлыным. сіз анау тастанды кітапханаға бардыңыз ба? Иә, не болды? Құрбым асылда сізді көріпті ғой? Енді жаңадан келген әріптес болған соң, таныс біліс дегендей, жағдайын білейін деп, сөйтіп кіріп шыққам. Әже, басқа ол кітапханаға жақындамаңызшы. Құлыным, ау, не үшін? Неге? Ол кітапханада құбыжықтар бар. Және өзге ғаламшарлықтар бар. Шын ба? Алтынай, осы сен теледидарды көп көріп қойған жоқсың ба? Теледидарды көп көре бермей, одан да сабағыңды оқы жақсылап. Оқтың ба? Сол кітапханаға барып кітап оқы. Жарай ма? Той, әже, неге маған сенбейсіз? Әже, жоғары сыныптағы Айару, Нұрмұхамед және Жаннұрлар құбыжықтарды көріпті. Қой енді болды. Одан да сабағыңды оқы. Бүгіннен бастап теледидар мен телефонды менің рұқсатымсыз қарамайсың. Ұқтың ба? Тек қана сабағыңды оқисың. Ұқтың ғой? Әже, неге маған сенбейсіз? Сенбесеңіз өзіңіз сол кітапханаға барып көріңіз. Көреміз. Ал сен қазір бар да сабағыңды оқы. Бұл бар. Бұл бар. Желеуін қара бұның. Қарай көрмін аны. Оларды қалай сендірсек екен? Тіпті кітапханаға барып көріңіз десем де көрмеймін дейді. Саған не болды? Көрініп тұрға оғанда ешкім сенбеген. Әжем маған сенген жоқ. Оның үстіне білезігін іздеп жүр. Тойға бару керек екен. Енді не істейсің? Білмеймін ғой. Саған да ешкім сенбеді ме? Мен айтқан жоқпын. Неге? Мен оны бұрыннан айтушы едім. Үйдегілерді тіпті мұғалімдерді қиял қорқақ деп ұрсатын. Мен оны тағы айтсам, үстіне қиял деп күлетіні анық қой. Бәрімізге оңай тимепті. Енді не істейміз? Одан бұрын әжемнің білезігін не істеймін? Енді жаңасын сатып аласың да? Жоқ, болмайды. Өйткені атам әжеме кезінде білезік сыйлаған. Ал әжем оны жоғалтып алса, жүрегі қатты ауырады. Білезіктің тұрғандай еді, есінде бар ма? Иә, тіпті суреті де бар. Міне. Әдемі екен ғой. Білезіктен бұрын елесін не істейміз? Қайтсек те бәрін ескертуіміз қажет. Олар бізге сенсін, сенбесін, қауіпті екенін айтуымыз керек. Ол біздің мектепті басып алмаққа ұқсайды ғой. Достар,
Біз сол апаны бейнеге түсірсек, сосын барлығына көрсетсек, сонда бізге сенері анық. Сөзіңнің жаны бар. Енді қайтадан барамыз ба? Мен бармаймын, өздерің бара беріңдер. Олса қорқақ бұл қалай бересің бе? Кім не десе де ол десін. Мен ешқайда бармаймын. Мектебіміз үшін барамыз. Мен қорқақ болсам да барамын. Өйткені маған қызық. Көрдің бе, Нұр? Кішкентай балалар да баруға таласып жатыр. Жарайды. Оны тағы білезікті қарап көрейікші. Иә. Бір оқпен 2 қоян атамыз. Қоян? Сонда біз қоян атамыз ба? Сонда ол кітапханада қоян бар ма? Сен оны көрдің бе? Ой, жоқ, көрмедім. Қалай көрмей қалдым? Нұр, баршы сабағыңа. Айару, ол өте қымбат бағалы зат. Оны қалайда табуымыз қажет. Алтынай, болды, қойшы. Бүгін барамыз ғой тағы да. Жарайды. Сенің жүрмейтін жерің жоқ екен, а? Сенің не жұмысың бар? Тағы не білдіріп жүрсің? Сен ақ осы мейірімді бола қаласың. Аяла, болды, қойшы, саған осы не жетпейді? Сенің осы мектептен кеткенің керек. Өкінішке орай, менің емес, сенің кеткенің абзал. Сосын сенің не шаруаң бар? Кеттік, Алтынай. Аха. Алтынай, сендер кеше заттарын таптыңдар ма? Жоқ, көреміз бүгін оны. Мен де сол кітапханаға барып көрсем қайтеді екен, а? Қорықпай сенімен кітапханаға кіріп бара берейік. Есік тақылдатпаймыз ба? Жоқ. Бұл әдепсіздікке жатады ғой. Енді ол да біздің жерге басып кірді ғой, рұқсат сұрамай. Жердің есігі болса тақылдататын еді ғой. Қойыңдар осындай әңгімелеріңді. Сонымен былай істейік. Жігіттер, не істеп жатсыңдар? Отырғанбыз сол. Кешке футбол ойнауға қалай қарайсыңдар? Басқа жұмыстарымыз бар. Сенен сұрамадым. Жоқ, бармаймыз. Бізде басқа шаруа. Не шаруа ол? Мені де қосыңдаршы. Өзіміздің шаруа. Ей! Маған жақсы ой келді. Қандай? Қазір. Дидар, Тастанды кітапхананы білесің ғой, Иә, сонымен. Кешке біз де сол кітапханаға барамыз. Сен де бізбен бірге жүр. Неге? Онда елестер тұрады, көзбен көріп куә боласың. Сені де таныстырамыз. Қумаш? Елес емес, ол ойнап айтады. Бізбен бірге барасың ба? Бармайсың ба? Жарайды, шақырсаңдар барайын. Бірақ не үшін? Құлағында кел. Кітапханада бір бағалы қымбат зат бар. Соны аламыз. Шын ба? Не істейміз? Бәріміз кіріп іздейміз бе? Иә. Алдымен сен кіріп көр, сосын біз кіреміз. Біреулеп кіреміз ба не? Иә. Мынауың не істейін деп тұр? Қазір көресің. Бұл қауіпті ғой. Есесіне сенің білезігіңді тауып Кіре ғой, Дидар. Қазақша әдемі әшеке тапсан аласың ғой, Әне Дидар апаны көрді. Бұлар не? Бұл қауіпті ғой. Қазір шығады. Супер жеті, мықтылардан мықтымыз. Супер жеті, темірден